мүсіншілер мүмкіндігін ашып, шығармашылығын шыңдау мақсатында Қонаев қаласында облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының ұйымдастыруымен шағын көрме өтті. Мүсіншілер мен өнер қайраткерлері жиылып, скульптуралық 6 туындыны талдады. Ұлт перзенті Қонаев, Мұқағали Мақатаев, Еркін Абытанов, Илья Бақтия, Баққожа Мұқай, Мәшәр Жәлілов пен Еспер Батыр ескерткіші. Шағын пошымдағы бұл макеттер ертең монументалды туындыға айналады. Әрбірі ұлтқа танымал тұлға болғандықтан бар болмысы абырой беделі ашылуы тиіс. Тек ол үшін жобаны жан жақты жетілдіру қажет, дейді мамандар. Ну, надо отметить, что работа, конечно, сделана очень профессионально. Барлық жұмыс өте кәсіби деңгейде жасалған. Дегенмен аз-маз кемшіліктер бар. Мәселен, тұлғалардың қимыл қозғалысы, бет әлпеті, бұрылысы, туындының орналасатын жері мен маңызын айқындауға қатысты ескертпелер бар. Соны комиссия құрамы көрсетіп жатырмыз. Өйткені монументалды туынды ол мәңгілік. Сандаған ұрпақ ел ардақтыларын осы мүсін өнері арқылы білетін болады. Скульптуралық шығарма мүсіншілердің тастан сомдаған поэмасы. Былайша айтқанда, мелшеген тасқа тіл жан бітіру. Скульптор шеберлігі сыналады, зор жауапкершілік жүктеледі. Мына жерде шаршаған, қажыған адамның кескіні сомдалған, тым солғын. Ширек ғасыр Қазақстанды құрған тұлға танылып тұрған жоқ. Қонаевтың болмысы ашылмаған. Ескерткіштен ұлт көсемі көрініп тұруы керек. Облыстық тарих және мәдениет ескерткіштерін қорғау жөндегі комиссия 6 туындыны да қарады. Оң шешімге сүйсініп, кем-кетігін ескертті. Бұл жолы мақұлданған жоба жоқ. Келер жолы түзетілсе, комиссия мақұлдаған ескерткіш жобалары Нұр-Сұлтан қаласындағы мемлекеттік комиссия қарауына жіберіледі. Жазира Исаева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.